баягы үшін кешіресіңдер. Сәлем достар. Біз бүгін самолет обзор. Оны алдыңғы видеода айтқам, істеп жатырмыз. Алдыңғы видеода не істеп болдық. Ішінде сампыровтар бар. Ішінде көк свет. Bir байландырасың. Кнопканың шетінде қанат доңғалақтар арты өте. Мына жерден не үшін ашықшылық бересіңдер. Бұл жерден мысалы ішінде батарейканың заряды өлсе, осы жерден алып салуға батарейка. Көріндірді. Айрымды. Енді қопсамыз. Мына жерде қазір батарейканың заряды аз, көк свет онша жанбай тұр. Ішінде көрінер ғой. Сәл слабый болып тұр, көрінер ме? Заряд аз ана батарейкалардың, ескі батарейкалар. Мынанда онша айналып тұр. Көрініп тұр ғой. Көрінбей айналу керек қой, шетте қалай сәл көрініп тұр, көрінер ғой. В общем, айналу керек қой. Еще біз мына шетінде пулемет орнатамыз ғой деген едік астан. Пулемет қоқсаған пистолетті. Оны істеп жатырмыз әлі істесек та оны түсіреміз кейін видеоға. Қазір осыны түсіре тұрайын деген. Қалай? Видеоға лайк басып арнаға тіркеліңдер достар. Мөшірек батарейканың мына екі болған. Мынау қанаты. Ысып кеткен десең клей ғой. Осы клейше ыстық клей бар ғой, ыстық клей. Соның кесірі ғой, сол ыстық клейдің. Мынау асты. Ыстық клейдің нелері, торлары. Ана мұнда ыстық клейді қараңдар. Көріне ма, көрмей ма? Не тұр? Неде тұр? Оны көрген ма? Ыстық клей. Өзі не тұр не? Енді достар, ана тіргеліп лайк басыңдар. Кейін бұл негізі ұшпайды бұл достар. Ұшпайды бұл. Ой, бартада тоқтырдым басып жүрген. Ұшпайды бұл. Ұшпайды. Достар, арнаға тіргеліп лайк басыңдар. Қазір әдемі кадрлар кетеді.